Assalamu alaikum kadirminde Müslüman bavurlar, kadirminde YouTube körümendер, kazirinde Kazakstan'da çalpa alemde dolurdun kımbat tabı bolup jatır. Sol sebepte biraz kişiler kölk aluğa dolurun turaktalığın kütüp kölk aluğa kişkene niyetleri kaytıp kaldı. Bırak ağayın bavurlar bilesti dolar kaşan arzandı bedi. Soğan köngül salıñızdar. Mineki dollardın arzan waqtısında kökelerimiz osı mınaw Şarlı Qasım köke bolsa Starex alıp qalğan bolatın. Mineki Starex öte jaqsı, keremet. Zavodsoy gaz minus 50-60 градус bolsa da qatpayt, yağni sosın iisi çıqpayt. Odan keyin tartısı öte jaqsı, 12 orındıqtı. Tağı ne aytuğa bolat? Автомат коробка, есіктері автомат түрде ашылады, жабылады. Енді бұл арнайы қолдан жасатылған, бірақ жақсы. Жоғары жақ алькантара, мінекей мына шықтарын қарайтын болсаңыздар, үлкен мониторы, колонкалары, кішкене зат салғыштары арт жақтарында мінекей 12 орындық. Енді бұны өздеріңіз 9 орындық жасап алсаңыздар да болады, арт ішіндегі болттар нелер шешілсе. Енді доллар жайлы айтайық. Доллар кезінде 2020 жыл жаңадан мен енді мистер Паркпен бірге жұмыс жасап сол кезде 378-ден қымбаттаған болатын 430-ға дейін. Сол кезде де біраз кісілер көлік алушылар доллар арзандаған күткен, бірақ доллар сол күйінше арзандамады. Енді 378 кезде біз Toyota Camry 70-терді 11-12,5 миллион теңге кіргізетін болатынбыз. Доллар қымбаттады. Неге дейін 378-ден 430 кезде. Сол кезде бағасы 13-14 миллион теңгеге өсіп кетті. Енді қазір жылы жаңа көліктерде Toyota қазір жалпы Кореяда бағасын көтеріп жіберді, бірақ басқа көліктер бағасын көтерген жоқ, тек қана Toyota компаниясы ғана бағасын көтерді. Көліктер кішкене қымбаттау. Енді сол 14-15 миллионға алып жүрген Toyota Camry 70-тер қазір бағасы 4-5 мың доллар қосылды және курс бар 18-19 миллион теңге шығып отыр. Әшін жай седанның өзі. Комплектация аспаратқа комплектация жоқ, XL комплектация. Яғни моторы жақсы, 8 ступка моторы, яғни японский сборканың моторы деген Lexus моторы, коробка 8 ступка, 207 аттың күші бар. Бірақ бұл 207 аттың күші бар деп бір қуанышты жағдай, бірақ ол жақтағы мотор, яғни өте таза бензинді тұтынатын мотор, солайынан жасалынған. Сол тұтынатын мотор, яғни Қазақстанның 92 аш қиятын болса, ол негізі 92 емес, ол бір 80-нің айналасындағы бензин болғанда, ол кішкене моторға не болуы мүмкін. Дұрыс болмай, мына мотор нашар екен, капризный екен деп көп адамдар айтады. Бірақ түсіне білген адамға ол мотор капризный емес, ол Қазақстанның бензині өте-өте нашар деген сөз. Ал енді бұл моторға, яғни Toyota 70 японский сборка болсын, европейский болсын, американский болсын, қайсына болмасын, жалпы 95 кемінде құйу керек, 97-98-дер құйу керек. Құйсаңыздар, жанармай біріншіден қымбат, бірақ бұл жанармай аз жанат, яғни мощности көп, ат қуат қалмайды, сосын майларыңызды 7000 километрде ауыстырсаңыздар да болады. Сонда айналып келген кезде расход бәрібір ұқсас расходқа айналады. Қап, мен қазір мына жерден өту керек болатын, өте алмай кеттім. Ал енді сіздерге айтатыным, Кореяда Kia компаниясы, Hyundai компаниясының көліктерін алып қалыңыздар. Доллар қазір 517 сондай болып тұр, яғни 510-20 сондай. Негізі бұл уақытша немен тұр. Қазақстан өзінің бір
долларда баланс сактоо сондай эле ұстап тұр. Ал негізі доллар 550-600-ге скоро барат. Сол кезде де қап 520 кезде алу керек еді деп әңгіме болмас үшін қазден бастап ала берген дұрыс. Өйткені алған көлік мысалы көлік бай жасайсыздар. Көлік алушылар қандай да көлік алсаңыздар да, яғни көлік Кореяның көлігіне 1,5-2 миллион теңге қойып сатуға болады. Немесе айдасаңыздар да солай 520 кезде курс есептеп көлік алдыңыздар. Хүндай санатта мысалы Kia Ceed көліктер YouTube-та шықты ғой, 13,5-14 деген. Сол көліктер қазір Астамошкасымен есептегенде 15,5-16-ға шығып тұр. Бірақ мен кезінде сол 430 кезде осы көліктерді 13,5-14 деп шығарған кезде интернетте қазасында олар 17-ні көрсетіп тұрған, 16-17-ні. Клиенттің ке көрсетті, мені мен сізге 13,5 апарып берем, 14-ке премияны енді. Өтел арзандаса 13,5, арзандамаса 14 миллион болды. Енді растамошкас есептеген солай болып тұр, осында көлік Қазақстанда 16-17 миллион теңге деп тұр деп айтқан болдым. Сөйтіп, оқыс етті алғасы, үстіне 2 миллион қойып, асықпай сатамыз деді. Енді, қазір сол Kia Ceed көліктері есептейтін болсақ, 15,5-16-ға жақындап тұр. Енді ол көліктерді болашақта сіздер 17-18 миллион теңге сатылады. Сіздер қаласаңыздар да, қаламасаңыздар да осылай. Өйткені доллар еш уақытта арзандамайды. Қазақстан өзінің ішкі нарығы көлікті шығармайды. Айналып келген кезде қарапайым халық айтады, жылайды, бірақ бәрібір өмірдің қиындығы, яғни қымбатшылық бізге қуып жете береді. Біз енді осыған күресіміз керекпіз. Енді болашақта бір электромобильдерді есептесем де олар 13-14 миллион теңге болып тұр. Енді сол орта түсіреміз. Ал енді мен өзім нағыз көлік шетелден алатын болсам, яғни ақша табатын көлік алатын деп. Мысалы, мына StarX. Яғни StarX-ті есептесек, курс 520 мен грубо есептейтін болсақ, және растаможкасына 3 миллион теңгені грубо, енді 2,5 миллион шығу мүмкін, өйткені өтелдің бағасы 2% қазандады. Енді 3 миллион есептегеннің өзінде де растаможкасымен сол 15,5-ның айналасына шығып тұр. Қазақстанда жалпы өзіңіздің қалаңыздан келесі қалаға дейін адам тасымалдап және Яндекс бар, InDriver бар, барлық программаны қолданып айына жоқ дегенде 500 мың, максимально 1 миллион, 1,5 миллион алып келетін жұмыс жасаса болады. Негізі осылай. Өйткені бұл доллар қанша қымбаттаса да, арзандаса да, яғни автовазалдарға қойып қойсаңыздар, маршрутта постоянно, яғни нан табатын көлік болады. Енді бұл көліктеріңіздің жанармайын StarX дизель емес, газ алғандарыңыз дұрыс. Мінекей мына дизель көлігі бұл Кореяның ішінде жанармай өзіне лайықты, сапасы өте керемет. Ал Қазақстанда газ алсаңыздар, яғни дизельден қарағанда 2,5 есе, 2 есе расходтарыңыз аз болады. Жақсы, енді мен қолдан келгенше ақпараттарды айттым, яғни доллардың қымбаттығы бұл баяғыда қалай қымбаттады, біз не істедік, соны бір көз жүгіртіп, яғни көлік алушылар ойланып бір әрекеттерін жасай берсеңіздер болады. Яғни айтайын дегенім, көліктеріңізді қазір ақшасы барлар, яғни доллармен жұмыс жасайтындар, болмаса теңгемен жұмыс жасайтындар, қалтарыңызда ақшаңызды көлеміне қарап тапсырыс бере беріңіздер. Алған көліктеріңіз сіздерге арзан болады біріншіден, өйткені курс доллар болашақта 600-ға барады деген сондай бір сабыз бар. Яғни ол болады, біз қаласақ та қаламасақ та. Доллар еш уақытта арзандаған емес, қымбаттамаса. Кезінде 180 кезде де 380-ге барғанда қарапайым халық, яғни бәріміз жылап-жылап сонымен қойдық. Оған да үйреніп кеттік. Сол үшін де Колеса.кз-де сайтты ашып қараңыздар. Кезіндегі акцент көліктер 3 миллион, 2 миллион теңге көліктер қазір 6 миллион, 7 миллион болып отыр. Акценттің енді жаңалары вообще қымбат еді. Сол үшін тек қана көлік алушылар тоқтатпай көлігіңіз ала беріңіздер. Болашақта жақсы баға сатасыздар, немесе астарыңызда арзан көлік мініп қаласыздар.
курс 600 болгон кезде вообще кыйын болот. Ал энди колдон келгенче акпаратты бердим. Жакшы сау болуңуздар. Келеси видеодо жолукканча аман сау болайык. Аллах таасы бизге береке, темизге соолук берсин. Мына Россия менен Украина арасындагы согуш бейбитчилик менен аякталсын. Баарыбыз салтанаттуу өмүр сүрөйүк. Яны кымбатчылык заман кандай болсо да Аллах таала бир шешимин берсин, бир жолумуз ачсын. Тилимиз сау болсун. Исимизге Алла берекет берип, Казакстан керемет Корея сыякты мемлекет болсун. Баарыбыз атсалсак ош ичинде. Жакшы сау болуңуздар. Мики керемет Hyundai Starix жаркасынага коюнда мына жактагы меню, монитор, сол бир көрсөтүп жиберейик. Бул жактагы менюнун иштерин көрсөтүп жиберейик. Мынакей осында пульту бар. Монитор костук, мына жерде жарык шама мынакей бар экен. Бул жакта мына бетине HDMI костубуз, сосун USB. Сосун бунуңку өзү өзүнкү Android. Мынакей мына биринчи Android HDMI. Энди бизге оштотор. Энди мына жактан карасаңыздар YouTube арнасына кирсеңиздер болот. Мынакей. Энди мына интернет кошулбай тур. Интернетке кошуу үчүн мына жакта азыр мына сеттинг деп осуну бассаңыздар Wi-Fi. Одан кийин телефонго мына жактан Wi-Fi чыгаруу керек. Точка доступ Wi-Fi'ni çıkardım. Mineki mana jaqta meni Wi-Fi chiqdi, mana Nurlan telefon deb. Osigan chiqasizlar, qaytib mineki mana kira artqa basasizlar da. My app degen bar. Osun ichinde YouTube batırmasını basıp bol jaqa internet barıp tur YouTube'dan qalagan videoñuzu köre beresizler. Мысалы мынакей осыны арт жактап отурган адамдар мультфильм, клип, кино баарлыгын көрө берет. Клонкасы, мынакта да клонкасы бар өзүндө да. Мынакей керемет. Жалгасым көгө көлүңүз кутту болсун тагы да. Ийгилигиңизге миниңиз, отбасыңыз менен жакшы минетин көлк мынакей кандай керемет жакшы. Ал агайым баарлар, колдон келгенче биз YouTube арнасына видеону чыгарып жатырбыз. Сол өздөрүңүз бир тездирээк чечим кабылдаңыздар. Доллар кымбаттап баратыр. Түшүнүп отурмуз, бирок амалыбыз жок. Өзүңүз караңыздар, мүмкүн Казакстандагы автосалонго көп арзан болуп сатасыздар, болмаса Кореяда көп алыңыздар. Бирок Кореяда көптүн баасы эч кандай өзгөргөн жок, тек гана курс гана өзгөрдү. Жакшы сау болуңуздар. Энди биз арзан жакшы көп чыкса, миндеттүү түрдө сиздерге кабарда болабыз. Жакшы сау болуңуздар.